Атыраулық оқушыларға су жаңа ноутбуктар, планшеттер, компьютерлер таратылды. Электронды құрылғыларды арнайы облыс әкімінің орынбасары Бақытгүл Хаменова аудан әкімдеріне салтанатты түрде табыстады. Олар тізім бойынша ең алдымен әлеуметтік аз қамтылған отбасыларға үлестіріледі. Ол үшін республикалық бюджеттен 2,9 миллиардқа жуық қаржы бөлінді. Ал жергілікті бюджет қорынан 555 миллион теңге қарастырылған. Зейнер Ғалиді тыңдайық. Қашықтан оқу білім жүйесіне қиын соққаны анық. Осы ретте жергілікті әкімдік олқылықтарды реттеу үшін 22.463 тана құрылғы сатып алды. Сұранысқа сәйкес оқушылар компьютерлік техникамен қазанның біріне дейін толық қамтылмақ. Үй жағдайында интернетке қосылу мүмкіндігі жоқ 2976 отбасы үшін Қазақтелеком акционерлік қоғам арқылы интернет қосу жұмыстары жүргізілді. Со оған сәйкес және мынау қаламызда кейбір аудандарда ашылған жаңа мөлтек аудандарда интернет желісінің жоқтығы қолбайлау болды. Сондықтан да ұялы операторлармен келісіп, қалалық білім бөлімі, аудандық білім бөлімдері 3000-ден 5000 аралығында оқушыларымызға роутерлер сатып алынып берілді. Компьютерлік қажеттілігі бар 355 мұғалімге қажетті компьютермен қамтамасыз еттік, дәстүрлі жұмыстарын жалғастыруға ықпал жасады. Жауаптылардың айтуынша, мектеп меншігіндегі жабдықтарды Атырау адалдық алаң жобалық кеңсесі толық тексерді. Ал құрылғының сапасын IT мамандары жіті зерделеді. Енді облысқа қарасты 7 аудан қашықтан оқудан еш қиындық көрмейді. Тек бір ескере кететін жайт, құрылғыларды әр оқушы ұқыпты ұстағаны жөн. Өйткені техника бұзылып қалса, ата-ананың өзінің жөндетуіне тура келеді. Бұл жерде енді айтып кететін бір мәселе, мынау компьютерлік техникалар бұл мектептің жаңағы балансында болады. Бұл негізінен біріншіден жаңағы аз қамтылған отбасыларға, балдарына, сонымен қатар жаңағы жетім ата-ананың қамқорлығынсыз балаларға және оқуда озат балаларға берілуі тиіс. Және ол мынау ата-аналарының немесе заңды өкілдерінің келісімшартқа отыру арқылы қайтарымды негізде жүзеге асатын болады. Енді бұзылып қалып тапсырып жатқан жағдайда бұл мына жаңағы бізге акет берушілер өзінің жаңағы гарантиясы бар, сол бойынша басқа компьютер бере алады. Планшеттерге бір жылға дейін деп беріледі, ал компьютерлік техникаларға 3 жылға дейін гарантиясы бар. Биыл өңірдегі 111 мыңнан аса оқушы интернетте оқып жүр, ал 165 мың білім ордасы санитарлық талаптарды сақтап, 1 мен 4-ші сыныптағы бағындарды дәстүрлі түрде қабылдауда. Зейнер Ғали, Артур Ботпанов, Атырау телеарнасы.